Петропавлда 5 жастағы қыз бала 5-ші қабаттағы балконнан құлап қайтыс болды. Оқиға таңғы сағат 11-лер шамасында болды. Болжам бойынша үйде жалғыз қалған бүлдіршін балконға шығып кеткен. Үлкен баласын сабаққа әкеткен анасын қарамақ болғанға ұқсайды. Баланың бұл әрекеті қайғылы аяқталды. Ол 1-ші қабаттағы дүкеннің сатысына құлаған. Родителей не было дома. Үйде ересектер болмаған, куәгерлер де жоқ. Қалай құлағанын ешкім көрмеген. Бала оқиға орнында қаза тапты.